Нұр Отан партиясы оңтүстік Қазақстан облысы филиалының кезектен тыс 33-ші конференциясына партия филиалдары, саяси кеңес мүшелері, облысы қала, аудан мәслихаттарының депутаттары, мемлекеттік орган қызметкерлерінен құралған 440 азамат қатысты. Көзделген мақсат елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер атты жолдауда көрсетілген 10 бағыттың аясында атқарылуы тиіс жұмыстар талқыланды. Әр саланың өкілдері сөз алып, өз пікірлерін білдірді. Үкіметіміз тарапынан жаңа технологияны тартуға жақсы жағдай жасалуда. Сатып алынған малға, тартылған инвестицияға, сауылған сүтке, малдың жем шөбіне белгілі мөлшерде субсидиялар беріліп жатыр. Шаруалардың атынан үкіметке бұл көмегіне алғысымды айтқым келеді. Жолдаудың 6-шы тарауы қаржы секторын қайта жаңғыртуға арналыпты. Банктік профильдерде нашар несиелерді арылтуды елбасы өз жолдауында қатты ескертті. Елімізде шағын және орта кәсіпкерлік субъектісінің саны бойынша оңтүстік Қазақстан облысы көш басында келеді. Бүгінде өңіріміздегі тіркелген кәсіпкерлердің 94496 жеткені, 68779 шаруа қожалығының бары сөзімнің дәлелі бола алады. Сөзімді қысқарта келе айтарым, әр жолдау сайын бір серпіліп көтеріліп қалатын еліміз үшін тағы бір асу болғалы тұр. Жұмыла кіріссек, біз аспайтын асу болмасына сенім кемел. Елбасымыз өз жолдауын, біз әлем елдерінің сенімі мен құрметіне бөленіп брендке айналған тәуелсіз Қазақстанды құрдық деп бастады. Бұл әрине тартысыз. Және шегіміз болғана емес, дамыған 30 ел қатарынан ойып тұрып орын алу. Елбасымыздың сындарлы саясаты мен жолдаған жолдауларын жүзеге асырсақ, оның ауылда алыс емес екендігі сөзсіз. Ұлы құндылықтарды ұлықтай білу әрбір жастың, баршамыздың міндетіміз. Біздің тарихымыз ол бірігудің тарихы. Конференцияның күн тәртібіне сәйкес саяси кеңестің жаңа құрамы таныстырылды. Түймебаев Жансейіт Қансейітұлы, оңтүстік Қазақстан облысының әкімі, Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы, Жолдасов Тұрмахан Миятұлы, Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары, Балабиев Қайрат Рақымұлы, облыстық мәслихаттың хатшысы, облыстық мәслихат депутаты, Өсербаев Әліпбек Шәріпбекұлы, оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары, Тұрғынбеков Әуелхан Елтайұлы, оңтүстік Қазақстан облысы әкімі аппаратының басшысы, Сауранбаев Нұрлан Ермекұлы, Шымкент қаласының әкімі, Сәдібеков Ұласбек Сәдібекұлы, оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары, Әбіш Дулатбек Назарбекұлы, Айғақ медиа жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшысы, облыстық мәслихат депутаты, фракция мүшесі, Әбішев Нұралы Әлмаханұлы, облыстық мәслихат депутаты, фракция мүшесі. Конференция жұмысын облыс әкімі, Нұр Отан партиясының облыстық филиал төрағасы Жансейіт Түймебаев жолдау даурығып, құр қолдаймын деп емес, өз бетінше мемлекетке пайдалы іс жасаумен дәлелденетінін айтып өтті. Жалпы жолдауды қолдаймыз деп сөйлеп-сөйлеп трибунадан түсіп кетуге болмайды. Алдымен жолдауды әр қайсыларыңыз жақсылап тағы да оқып алыңыздар. Ішінде 10 бағыт арны көрсетілген, сол 10 бағыт еліміздің ең өзекті салалары бойынша. Мұнайдың дәуірі аяқталып келеді. Елімізге дамудың жаңа сапасы қажет дейді. Сол елдің ішінде оңтүстік Қазақстанда бар. Және жай ғана бір облыс емес, ең халқы көп облыс. 3 миллион. 6-дан бірі. Жалпы 14 облыс, 2 қала бар десек, 16 десек. 16-ға бөле әдетте. Ал сан жағынан біз республиканың 6-дан біріміз. Сондықтан бізге түсіп тұрған жауапкершілік өте үлкен. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Дилшат Адашев, Нар-Ньюс.